Hey, бәріңе сәлем достар, сіздермен бірге. Hey, бәріңе сәлем достар, сіздермен бірге бұл мен Бағдәулет достар, ал қасымда Жасик. Енді Жасик емес, енді аттарын білесіздер, Анги. Просто менің шын атым кім біледі? Жасұлан. Менің қасымдағы Бағдәулет. Бүгін біз екінші бөлім түсіретін боламыз. Қазір Бағдәулет қасымда. Алдыңғы видеода дауыс шықпай қалыпты, микрофон қоссаң дауыс шықпайды екен. Енді біз көп созбай видеоны бастайық. Бірақ видео бастамай тұрып арнаға тіркеліп лайк басып кетіңіздер. Мен 35 подписчикке тезірек жеткізсек, ал қасымдағы Жасұланды 15 подписчикке. Ал кеттік. Біз бүгін енді топ бір ала аламыз ба? Топ алдыңғы бөлімде мен топ біз да топ бір алған болатынбыз. Әрине, біріншісінде дуо, екіншісінде отряд. Солай. Топ бір алдық. Достар, Бағдәулет мега ана ше, немді көтермесең, ана немді активін көтермесеңіздер де Бағдәулеттің активін көтеріңіздер. Осы 30 подписчик. 30 не, кімге де тіркеліңіздер. Жастар. Кейін кімге тіркеліңіздер? Жанболат KZ. Жанболат KZ. Өте қызықты видеолар. Иә. Бірақ мен одан өсіп кеттім, ә? Өсіп кеттім, ә? 11 подписчик алуда. 19 немесе. Жоқ, ода 12 болып қалды. Қойшы. Алда көргенде бір 12 де 11 ме сондай ғой. Ай, пикқа түсейік ал. Біздің мен негізі пикті тастап кеткен болатынмын, католичество адам. Әзірше бірақ пик балалық шақты еске аламыз. Дұрыс па? Ойнамайтын кездеріміз ба? Ерқанат қызы аккаунтына тіркеліп кетіңіздер деп ойнамайтын, ә? Ерқанат қызы үшін досым ғой, Ерқанат деген. Прикольчик қой, Ерқанат менің досым. Онда қасымда адам. Сен де қасыңда не шықты бұрын? Бірде өлдік қой. Достар, бірден өлдік, осымен видео аяқталды деп ойнамайтын. Бізден бұрын бір не дуо өліп қалыпты ғой. Айбай, 22. Отрядпен ойнаймыз, а? Ал болмаса католицтімен қатысайық. Иә, алдыңғыдай ше, тактикамен тактика. Енді отряд. Алдыңғыдай тактика ше. Отряд. Достар, кімнің ош, не болып қалды? Достар, кімнің аты Жасұлан және де Бағдәулет немесе Қуаныш немесе Ерқанат. Соны комментке жазып кетіңіздер. Жанболат. Иә, немесе Жанболат. Иә. Егер де сіздердің аттарыңыз Жанболат болса, өз аттастарыңызға тіркеліп кетіңіздер. Достар, және де менің аккаунтымда 311 подписчик болды. Кім біледі? 12 дейді ғой. Енді мен 2 апта сайын ба, бір ай сайын ба бір видеоны түсіремін. 30 минут мен 30 минут орысша түсірген болатынмын, енді 100 просмотр жинасақ қазақша түсіретін боламын. 30 минуттық киноны көрдің ба? Бұрын көрдім. Өзім. Ош, мен бөлініп біттім ғой. Достар, мен католицтіға жете алмай қалдым. Мен жеттім. Достар, енді бастадым. 2 MP ғой менде. Қойшы, біреуін берші. Ол өзінде. Окей. Маса М4 А1 бірге дамытсын. Ош, маған не керек? МП-ге оқ. МП-ға оқ. Ана көтеріп алсайшы бүгін. Help me! Тез-тез қарағаншы. Кейін МП-ға, КП-ға оқ алсам. Тоқта. Мына сникті көтердің ба? Өзің біл. Ай, мына мықты сияқты. Кайф. Екіншісін өзім ақ. Міне жатыр ғой. Resources here. Міне мына жақта Want it, thanks. Достар, мен қазір де негізі МП-мен мықты ойнаймын. Енді мен өзімді алдым. Мен өзімді ше мақтайтын едім ғой, өзімді қатты алатын едім. Кешіріңіздер, ол кезде мен енді білмейтін едім қатты. Мен өзімді не істейтін едім, мен ең мықты ауылдағы МП патшасымын деп. Мен негізі ауылдағы МП патшасы емеспін, мен просто өзімді сөйтіп ойлаған болатынмын, соған да кешірім сұраймын. Ренжімейтін шығарсыздар, бұл қатты ренжитін зат емес. Дұрыс айтасың. Бүгін, Енді осы да мен айт- ұтылып қалсақ бар ғой, бо рейтинг көтерейік. Осыдан соң бо рейтинг. Иә? Достар, видеоның атауынан қарағанда біз ана не істейтін, не істеп, ана бүйтіп жазып тұр, иә, дұрыс па? Ана Free Fire, ана Бо, не, бо, КБ. және КБ. И бояқ. Бояқ аламаймыз, зау деген. Бірақ Енді өзімізге сенімді болып кіріп, өзімізге сенімдіміз. Анау Дикий Данияр сияқты. До конца ойникті. Қош. Қасымызға Need Муслим equipment. мен Бағдәулеттің інісі келген болатын, танысып кет. Муслим. Және Ердәулет. Бұл енді Ердәулет әшейін қасымызда отырады, Муслим екеуі. Әйтпесе телефондар болғанда бізбен Ойнайтын қосылып еді. ойнайтын еді. Короче, мен анаусын көтеріп, анауны көтеріп аламын. Айта берсе қатты. Сен платина қанша? 1, 2 деген. Екісін ба? Ана, сен платина 2 еді, мен платина 3 пін. Still on Платина cooldown. үшеу. Иә, 3. Көтеріп I аламын. need glue walls. Сен ше? Мен ба? Алмаз 1. Аса бүйтіп жатып алып. Миллион. Бір TikTokта Жатуға болатын ғой. Обновлениедан кейін жата алмай қалды ғой, білесің ба маған? Жатуға болмайды ғой. Ана варнада өтірік шомылатын бір ана эмоция бар еді ғой. Иә? Мен маған да жата алмай қалыппын. Мен ашам. Бірақ нормально оружие болса. Ол бір екі скауч жатса ше, маған біреусін. Жоқ та ғой. Не жоқ? Нормально оружие. Ашпадың ба? Ана адам. Баратын. Кашық кашық киімде. Ошынан ашқан ғой? Ашпаған. Жасұлан деп ше? Не еді? 97 басынан бердім. Біреу. Жанынан екінші жатыр. Мама. Ризалин бар анада. Interact. Абайла. Үстін кістін. Емде жаным супер атшы. Қаш, қаш, қаш. Балконда да жар жер бар. Help me! Короче, екеуміз өлдік қой. Жанынан асып кетті ғой, ой. Отряд қойып қойшы. Короче, топ бір жоқ ау бізге. Сендер балкон Құтқаршы болады оны. 800 ақ теңгесі. Өле сал ау. Өле салмаймын. Мынада 1300 теңге. Құтқарса. Help me! Мен өзім лутыма кеттім. Ол жақта адамдар бар ғой. Мен пик жақтарға барамын. Жоқ, пик жақ емес. Ол жақта жақын жерге түсіп. Бәрібір пик барамыз. Иә, барасың. Ана адамды талпа ғой. 3 адам, 4 адам жоқ. Жалпы бизон ұнап кетті ғой. Мен де бизон, бірақ мен онша неғылмаймын. Ана ретте ше, алдынан төрт адам шығып отты. Құрсын да қырып тастадым ғой бизонды. Мына ішінде не бар екен? Ештеңе жоқ. Бағана ду ойнап жатқанда ол жақта өліп қой. Ана мына үйде төрт адам бар. Магазинде бар үйде. Қырылып жатыр ма? Ана қызыл киімде кім? Мына жақта міне. Мама Русикке айтып отыр ма? Ей! Маған да шүкір. Глушитель. Нормально бір жерге түсу керек еді. Ноль. Ей, адам, адам. Қасында адам, қасында адам. Қаны? Ана жерде қарап тұрсам адам көрді. Біреуін құлаттым, біреуі атып кетті. Көтеріп отыр. Көтеріп алды. Әй, мен өлген жаққа бармай ақ қой. Ол жақта екі адам. Мынада 2000 монета бар. Менде 300 мың. Өлдім мынау. Міне жүр ғой ана. Давай өзің. Өткен жүгіріп жатқанда басым қалады. Кайфер өліп қалды ма не? Ой, өлді ғой мүмкін. Сенен бот қоймауда, иә? Өлді. Өлді. Бот. Бот. Бот деген бот қоймау. Маған не пистолет? СВД алсana. Жоқ екен ғой. Достар, чорт, бір чорт ойнайтын. Алуын қоспа ойнамайсың. Не істеп отыр ма? Жынды ма? Бас жасамайды. Бас жасамайтын бір нәрсе екен. Тактичный қашып кетейін деп жатыр да бұл жерде. Все, бронясы да жоқ. Сет қатып қалыпты. Дайын етсек. Назат деген аппақ болып кеткен біртүрлі болып қалып бар ғой. Дұрыс па? Жүрем қолым. Короче, маған бір бой ойнайды. 23. Эй. Сумканы алдым ау. Балдоника шақырдыңдар. Уй! Бір теңгеге ше, 50 алмас түсті ма саған? Ондай болмады, түспеді менде.